Бәрге сәлем, бүгінгі Hit Bala Family қонақта мен, Мақсат Ақсақалов, және де менің балаларым. Ағлан. Қызым. Амалия. Сәлем, бәрі. Сәлем. Сұрақ, жауап. Бала тәрбиесімен үйде кім айналысады? Бала тәрбиесімен үйде әрине мен деп айтпақ қойын. Мамалары айналысады тәрбиесімен. Мен енді жұмыста көп-көп уақыт жұмыста болғаннан кейін үйде тәрбиесімен мамалары айналысады. Маңнай тәрбиелейді. Бала тәрбиесіндегі басты үш қағида. Үш қағида енді біріншісі адал болу. Мен әрдайым айтам балаларыма, адал болыңдар, ешкімді алдамаңдар, өтірік айтпаңдар, қандай жағдай болса да шындағы шындықтарыңды айтыңдар. Өйткені қандай жағдай болса да біз көмектесеміз, тек қана алдамау. Сол екіншісі ол бір-біріне қамқор болу. Мен де үлкені кіші қарындастарына, інілеріне қарау, иә? Мынайды аллаға айтамын, сен үлкен болғаннан кейін мынайын сенің қарындастарың бар, еңшәнің бар, соларға өзің үлгі болып, қамқор болып, және де әрдайым қолдап жүр деп әрдайым айтамын. Үшіншісі енді бізде спорт дейміз, спортқа жақын болу. Біз әрине енді мамалары да спортқа жақын, енді мен өзім де сол спорт жағына көп уақыт бөлемін. Енді ол қыздарыма да соны әрдайым айтып жүремін. Спортпен шұғылданыңдар, денсаулықтар мықты болады. Балаларыңызға қаншалықты уақыт бөле аласыз? Енді балаларыма мен көбірек уақыт бөлуге тырысамын. Әсесе мына мысалы жұмыстан келгеннен кейін соң алдынан шыққан кезде біраз отырып әңгімелесеміз. Және де мына демалыс күндерде бізде дәстүріміз бар. Біз саябаққа барып серуендейміз. Және де үйге келіп міндетті түрде жұма күні, сенбі күні біз кино қараймыз бәріміз. Жаңағы жемісті жидек алып әңгімелесіп. Баланың дамуына ойыншықтың әсері бар ма? Қазіргі уақытта мына енді қазіргі заманданып кетті ғой. Мына енді мына ойыншықтардың өздері де қазір міне дамыған әсері бар. Мына енді бұрындағыдай бүйтіп ағаш темір деген жоқ. Қазір арнайы даже развивающий игрушки дейді ғой, сондай бар. Менің ойымша әсері бар сияқты. Ойыншықтарды қай жерден сатып аласыз? Ойыншықтарды енді мен өзім енді бір өтіп бара жатсам, бір ұнап қалып жатса, жоғайда мысалы не баламен бір қыдырып барып бір сұраса, сол кезде былай аламыз, былай анық мына жерден мына жерден деп біз мен өзім былай не таңдамаймын. Енді көбінесе мамалар алады ойыншықтарды. Ойыншықтың сапасына қарайсыз ба, әлде ақшасына ма? Мен шынымды айтсам, егер балама қандай ойыншық ұнайды, мен негізі соны аламын. Бірақ енді жаңа айтып кеттім ғой, үйде ойыншықтың мамалары көп болады. Сол сапасына қарайды мамасы көбінесе. Әрине мен бір жағдай болған, мен бір рет жаңа жылда қызыма кукла бол деген болатын бұрында. Соны бүйтіп базарына е бүйтіп алдым, әкеп бердім қызыма. Қызым тұр болса амалия бүйтіп тұр. Әке, это не оригинал, это барып бұлақты жіберіп мұстыра. Это китайский дейді. Жаңым, келіп, как разница, амалия, мынау, мынау, сосын барып жолдасым айтты. Енді сапалары өте бөлек деді. Сол себептен бір сапасына қараған дұрыс деп ойлаймын. Ойыншықтың сапасын қалай тексеруге болады? Ұстап қалдым үшін бүйтіп. Қалай білесіңдер ма сендер қалай сапасын тексеруге болады? Жоқ. Енді ең бастысы ол мүмкін фирмасына шығар. Мысалы ана фирмасына қарайсыз, сосын барып мына бүйтіп ана бүйтіп ұстаған кезде бір өзіне ғой біріне бүйтіп шынайы ма жоқ өтірік па. Балалық шақтан есте қалған ойыншығыңыз? Менің есте қалған ойын менің ба? Иә. Менің есте қалған ойыншығым
тағы жоқ қойдым олар. Бірақ енді есе қалған ойыншығым бір қарысындың бір бесі бірді қарысындың сонан бір кішек бір не болады ойыншық қосындай. Мен енді мама ойлайтын соны сен тастамайын деп бастайды. Айқаларсың сонымен жүріп оны уже шаршап кеткенбіз. Кәдімгі неткен соны өзіне тастамай әр жерге алып жүрді дейді. Деген сол шығар мен сүйікті ойыншығым болады. Бірге ойнайық. Алекс есімді кейіпкер қай мультфильмде бар? Алекс. Алекс. Мен білемін ал. Вы знаете? Біріздер білесіңдер? Алекс, Мартин. Көремін. Мадагаскар, Мадагаскар. Аа. Ала, ты можешь? Сен деген көріксің. Екі үй жануарын сөйлеткен қазақша мультфильм. Қошқар мен Теке. Қошқар мен Теке. Күрес туралы емес па? Сол ғой. Иә. А жоқ. Құшқар, өзі қачок. Слайм деген не? Слаймның да... Мұндай ойнайды, сондай плескаларды қосады. Біз үйде осы слаймды жақсы көретін осы Амалия. Қайда барады, слайм алып беріш, әке, слайм алып беріш. Үйдің бәрі слайм көткен ғой. Киімдеріміз слайм, дивандарымыз слайм. Вайнер деген кім? Вайнер деген кім? Вайнер дегеніміз сондай приколдар түсіретін Инстаграмға, ТикТокқа, түрлі соцсеттерге осындай қызықты видеолар түсіреді. Подписчиктер, лайктар көп алады. Соларды Вайнер дейміз. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Ну, қандай мультфильм? Білесіңдер ме? Осыны бір жерде көргенім. Ә, білмейсіңдер ме не? Бұл деген біздің кішкентай кезімізде көретін мультфильм. Мінекей дос. Білесіңдер ме? Жоқ. Амалия ма? Білмеймін. Чип и Дейл. Чип и Дейл ғой екеуі. Чип и Дейл. Шата помощь. Қалай салайық мағара. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Қызым ашу. Мына қандай? Мынаны білетін шығарсыңдар енді. Мадагаскар. Дұрыс. Сендерге бүгінгі 5. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Семейка Грутс. Семейка Грутс деген. Грутс? Жоқ әлде Крутс па? Грутс. Может, Крутс? Крутс. Крутс. Я білмеймін, мына әкем, сіз, мама дейді. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Наруто. Аниме ғой? Да. Наруто ма? Иә. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Наруто. Мына ғой. Черепашки ниндзя. Черепашки ниндзя. Қызбақалар. Менің отбасым. Қазір біз менің отбасым тақырыбында керемет сурет саламыз. Ал бастайық. Мә, ала. Ала ғой.
кичине бир фильм ужасы таяктан кичине бар. Мен да бүгүн вот басымыз эки улум, эки кызым бар, Аллага шүгүр. Мамалары, мамалары бар, сачар ман. Мен да дусам бар мында. Осы мен биздин вот басым менин. Мынау аке, мынау мама, инин, но мен Аклан сиңилим Алиша. Менің отбасым. Мына суретте бұл мен, қарындасым, және кіші қарындасым, інім, анам және әкем. Әкелерің сау, ең неден де қиын емес. Шаш салу керек жоқ, бітіп. Пайдалы кеңес. Қазір сен жас атаңдарға, балаларыңызбен көбірек әңгімелесіңіздер, көбірек сырласыңыздар. Сіріңізді не балаларыңыз сізден қорқпау керек. Наоборот, бір дос сияқты кішкене сөйлесеңіздер, сөйлесіп, сол кезде сіздерге жеңіл болады, балаға да кішкене жеңіл болады, кішкене сізден ұялмай, ақылдарын сұрай. Сол және де балаларын айналасында кімдер бар, қандай адамдармен салатылар араласады. Ол да өте маңызды. Себебі қазір енді былай жақтасын көптеген жағдай болып жатыр. Қазір көп балалар қазір мысалы шылым шегіп жатады, темекі шегіп жатады. Сосын аулақ болу үшін мысалы кіммен араласуына сіздер түрлеріңіз маңызды деп ойлаймын. Бүгінгі бағдарламада сіздермен болған мен Мақсат Ақсақалов және де менің ұлым Аглан. Амалия. Амалия. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.